сәлеметсіздер ме? Бүгін бала кезімізде сүйсіне жейтін дәмі ұмытылмас тәтті казинакиді дайындау тәсілімен бөлісеміз. Ол үшін кастрюльге шемішке дәндерін қуырып аламыз. Кейін қант пен майды ерітіп, үстіне қуырылған шемішке дәндерімен күнжітті қосамыз. Күнжітті де қуырып алу керек. Менікі алдын ала қуырылып дайын тұрған күнжіт. Барлығы біртекті массаға айналғаннан кейін өздеріңізге ыңғайлы қылып, пішіндеп сәл суытып, тоңазытқышқа 10 минутқа қоюымыз қажет. Дәрумендер мен минералдарға қаныққан казинаки дайын. Келген қонақтарға шай ішуге керемет тарту. Ас болсын!